Елімізде эпидемиологиялық ахуал тұрақты. Осыған байланысты сақтық шаралары жеңілдетіліп, мектеп оқушылары аралас форматта дәріс алуда. Алайда білім ұяларындағы сақтық шаралары қатаң сақталуы қажет. Қаламыздағы мектептің бірінде болып, қазіргі тыныс тіршілігімен арна тілшісі Айдана Қуанышқызы танысып қайтты. Номер 11-ші жалпы орта мектебі бұйылғы оқу жылын 418 оқушымен бастаған болатын. Карантинге байланысты жоғарғы сынып оқушылары қашықтықтан білім алды. Тек бастауыш сыныптар ғана мектепке келіп негізгі пәндерді оқыды. Бүгінде елімізде сақтық шаралары жеңілдетіліп, балалардың толықтай білім алуына мүмкіндік тудырып отыр. Бізде 9-11 сыныптарда оқып жатыр. Оларда 15 баладан келіп оқып жатыр. Қалған 6-7-8 10-ші сыныптарды біз қосымша сабақтарға шақырып жатырмыз. Ол жерде 15 баладан қамтылып жатыр. Барлық санитарлық талаптарға сай оқу үрдесі ұйымдастырылуда. Маска киіп, дезинфекция жасау. Үш сабақтан кейін бізде кварцевый лампа деген бар, оманда заласыздандыру жұмыстары жүргізілуде. Қазіргі таңда мектепте бастауыш және 5-ші, 9-ші, 11-ші сынып оқушылары оқытылуда. Жалпы оқушы саны 920. Сабақтың ұзақтығы 40 минут. Мүмкіндігі шектеулі балалар қашықтықтан оқуды үйде жалғастыруда. Жас ұрпаққа саналы білім беру барысында мектеп ұстаздары аянбай еңбек етуде. Біз мектеп әкімшілігі бізге негізгі пәндерді нақты пәндерді бізге офлайн форматта, яғни дәстүрлі форматта оқуға бізге мүмкіндік беріп жатыр. Бізге офлайн форматта оқыған ұнайды, себебі класстастарыңды көресің, біз уже бір жылдан асып кетті, біз уже онлайн форматта оқимыз. Онлайн форматта бір жақсы жері, тек қана ол көп уақыт алмайды, ал мектепте ол өзіңді еркін сезінесің, мектепте жақсырақ оқисың, білімді көп мөлшерде аласың деген ойдамын. Қашықтықтан оқу шәкірт пен мұғалімдерге де айтарлықтай қиындық тудырған анық. Бірақ осы уақытқа дейін ұстаздар мен оқушылар онлайн байланыс арқылы білім беруді тоқтатқан емес. Десе де мұғалімдер дәстүрлі форматта оқытуды әбден сағынған. Қазір 8-ші сыныптар ата-аналардың өтінішімен қосымша сабаққа, негізі олар онлайн оқып жатыр, бірақ қосымша сабақтарға ата-аналардың өтінішімен мектепке күніге қосымша сабаққа келіп оқып жатыр. 15-15 оқушыдан бөлінген мектепте санитарлық барлық сақталған. Білім ошағында дезинфекциялық санитарлық талаптар күшейтілген. Бөлмелерді 15 минут 1 сағат ішінде желдетіп, ауаны ылғалдандыратын арнайы кварцтар орнатылған. Сонымен қатар есік тұтқаларын күнделікті 2 рет өңдеп, орындықтар арасы 1 метрден орналастырылған. Медицина мамандары қоңырау уақытында сыныптың ішін дезинфекциялайды. Барлық сыныпта санитайзер мен антисептиктер орнатылған. Айдана Қуанышқызы, Абай Құралбаев, Асылбек Мансұрхан.